армысыздар, эфирде Астарлы Ақиқат ток-шоуы. Алматы облысы Панфилов ауданының тұрғыны Рашида Илахунова 7 жылдан бері келін іздеп жүр. Айтуынша, әйел 2 бала туғаннан кейін табанын жалтыратқан. Мән-жайды бүгін өзінен сұрап білсек. Ендіше студиямызға Рашида Илахунова және Анархан Толымбекова ханымдар шақырамын. Сәлеметсіз бе? Рашида ханым, өзіңізбен әңгімемізді бастайықшы, я? Өйткені біздің редакциямызға хабарласқан өзіңіз болатынсыз. Сонымен не жағдайға тап болып отырсыз? Келініңізді қалай жоғалттыңыз? Балам Аблаш Фазат. Келінім Зейнелхан Еркегүл. 2016 жылы, 2006 жылы олар үйленіп. Содан 2008, 2009 екі балалы болды. 2012 жылы келінім кетем деген әңгімен айтты. Тоқ етерін анығын айтайын ба, жоқ кішкене айтпасам да боламын. Мен енді тоқ етерін айтқаныңыз әрине жамандайын деп келген болатын. Ондай болса, менің сұрағыма жауап беріңізші, сіздің келініңізбен қарым-қатынасыңыз қалай болды? Мен өзімнің жеке басымның қарым-қатынасым жақсы болды. Жақсы, менде 6 балам бар. Келініңізге риза болып жүрдіңіз бе өзі? Риза болып жүрдім. Жүргенде мен 3 келін ұстап отырған анамын. 3 ұл, 3 қызым бар. Бәрімен жақсы. Ал ұлыңызбен қарым-қатынасы қалай болды келініңіздің? Сол екеуі арасында ренісі бұрсып қағанда бұл не жағдай дейім қой енді. Ішімдікке не қып қалды енді оны. Мен жасырып қалған мен ол шындық жер бетіне бәрі қалқып шығады қой. Бала менді түзеріп қалар, екі бала бар, қой ендіреп көрсекте көрмеске салып, естісекте естімеске салып, кешірімді болып жүрдік. Сіз бізге өтініш жазғаннан кейін біз полицияға арызданған болатынбыз. Қазір экранға қараңызшы. Суреттегі әйел сіздің келініңіз бе? Келінім, иә. Сенімдісіз ғой? Сенімдім. Бұл полициядағы бар жалғыз ғана дерек пен дәйек болып отыр. Яғни төл құжатына түскен суреті. Сізде қандай да бір басқа деректер бар ма? Келініңіз туралы басқа суреттері ма, видеосы ма бар ма сізде? Жоқ. Біз Алматы облысындағы бірнеше елді мекенді аралаған болатынбыз. Сіздің келініңізді Еркегүлді іздеп. Қазір экранға назар аударайық, сол ізденістің қалай жүргізілгенін бірге көрейік. Біз бір кісіні іздеп жүредік, аты Еркегүл. Білесің ба бұл кісіні, танисың ба? Не, сол жаққа тұрмысқа шығып, одан сол не жағдай болған білмеймін, ажырасып кеткенде бұл түрмеге кеткен ба бір жағдай бар осы. Түрмеге сол жақта жүріп кетті ме? Солар салып жүріпті деп естігем. Түрмеге ма? Күйеуі екеуі арасында адамдай, не сондай ақша проблемдері болған ба, бір проблемдері. Анда өзі бұзық келіншек өзі көп. Мына кісі бұзық келіншек па? Бұзық дегенде кісі көп не бұзық дегенде қалай енді бір дұрыс жолға түсе алмай жүрген келіншек қой. Рашида апай, айтыңызшы, мынау ауыл тұрғыны келініңіздің бір түрмеге түскені туралы айтып жатыр. Сізге бұл жөнінде белгілі ме? 2012 кеткеннен кейін не келді сол, қағаз келді сол неден, түрмеден жау басты. Сотталғаны жөнінде? Келді. Не үшін сонда сотталған? Білмеймін. Қандай қылмыс? Ол бізден кеткеннен кейін болды, мен білмеймін ғой енді, маған бірақ немен деді енді, кражамен не қылды деп. Өткенде директерін біліп бергенде солай айтты. Енді ана қағазға жазылғанда ішінде доверенность болды. Екі баланы сізге не қылам дегенші, сенім хат арқылы табыстым. Екі бала демекші, сол анасы балаларын тастап кеткен кезде немерелеріңіздің жасы нешеде болатын? Сол 2-3 жаста кезінде. 2-3 жаста? Апа, сіз енді 40 жыл көрші болдыңыз ғой. Апамыздың немерелерге қалай қарағанын айтып бере аласыз ба? Мен бе? Иә. Айтып бере аламын. Бұл кісі өз денсаулығын айырылып қалды ғой, баланы бағам деп шығар. 2 немерелі. Өлгенше бағасы деген жас екен. Сол 2 бала жек қойды мына кісіні. Гипертоник болып ауырады, аяқ астына ауырып қалды. Мен дәрісі менің қалтамда. Тамағына сеу жіберейін деп келдім. Бірақ бұл келінді енді біреу әркім маңдайындағыны көреді, таңдайындағыны жейді ғой. Ол келінді бәлен жеп жамандағы отыр, бәтін дәтіміз бар ма еді? Түрмеде бірге жатқанымыз жоқ қой енді оны меніңше. Көшеде бірдеңке ұрлап алғанын біз көргеніміз жоқ. Ауылда жүргенде әпәйбат болды, бірақ кішкене әлгі
дос-жарандармен ары-бері кетіп қап жүрді, бірақ қайтып кеп жүрді. Бір түнде жоқ болып кетті ғой. Мен олай-бұлай болып кетсем, бұл балаларды мен сияқты кім қарайды? Шеше болса, міне 7 жыл бойы іздемеді. Іздесе, мен оны мойныма күнәні арқалап не қыламын? Мүмкін ол ана есіктен кіріп кеп, іздедім ғой десе, мен қай бетімді айтамын? Түсінемін, мен сізді түсінемін. Қазір не әкесінде емес, не менде опекунство бар жоқ, не шешесі ана жүр. Сонда бұл бала ауада қалқып тұр ғой, бір жерде болу керек қой. Біздің студиямызда Айбар Шаханым келіп отыр, білікті заңгер. Анасының 7 жыл өтсе де келіп, немерелерін алып кетуге бір құқы бар ма? Бұл кісілердің айтқан түсініктемесі бойынша бір толықтай тұжырым беруге болмайды. Yeah. Бұның бәрін жан-жақты қарастыру керек. Егер анасы балаларынан басын тартпаса, оған қандай себеппенен қарамады, оның бәрін тексереді. Бұл жерде сот қана шешеді оны. Анархан ханым, сізден сұрағым келіп тұр. Yeah. Еркегүл жалпы ол қандай ана? Егер ертең алып кетіп жатса, шын мәнінде балаларға дұрыс тәрбие бере алатынына сенесіздер ме? Әлде күдіктеріңіз бар ма осы жөнінде? Сенбеймін, өз басым күдігім өте зор. Неге? Неге десеңіз, 7 жыл кішкентай баланы тастап кетті. Адам деген мысықты да басқанда іздейді ғой, бір күн жоқ болса. 7 жыл бойы баланы тастап қойып, еще ол адамға енді керемет жасайды деп өзім айта алмаймын. Сұрайтыным, опекунствосын қайтсеңіздер де сөйтейік, мен болайын, басқа болайын, опекунствосын жаңағы әкесіне берейік тағы, ең болмаса өзі көмектеспесе де, өзі ең болмаса өкіметтің ақшасын берсін ана балаларға мектеп бітіргенше. Пособие айтып отырсыз ғой сіз, yeah, yeah. Ол егер анасын қазір бар болып, қазір бас бостандығынан айырылмаған болып, осы өмірде жүретін болса, бала кімнің қолында болса, мысалы әкесінің қолында болса, анасынан алимент өндіруге болады. Рашида Илахонованың экс-келіні Еркегүл Зейнелхан қазір қайда, неге өз балаларын көруге асықпайды? Бұл туралы шағын жарнамадан кейін арнамыздан алыстамаңыздар. Екі баласынан бас кешкен келінді енесі іздеп жүр. Бірақ Рашида апа түрмеде отырып келген әйелге немерелерін бергісі жоқ, өйткені сенбейді. Бүгін астарлы ақиқаттың алаңына 7 жыл бойы хабарсыз кеткен Еркегүл Зейнелхан өз шындығын айтуға келді. Қошеметтеріңіз. Отыр. Еркегүл, біз сізді асықтырмаймыз. Енеңізбен жақсылап сәлем десемін десеңіз, сәлемдесіп алыңыз. Біз тек қана қошеметімізді көрсетейік. Жеті жыл шын айтқан кезде аз мерзім емес, мен сіздердің кездесулеріңіз қалай болады екен деп шын мәнінде қатты алаңдадым, бірақ қазір қолын сүйіп жанында отырсыз. Мен де қыз асырап отырмын, ұл асырап отырмын. Екі баланың шешесі. Адамның баласы ғой. Мынандай қалған балалар қазірна мендей ойы болды. Мен қуанып отырмын. Бір-бірлеріңізді арада 7 жыл өтсе де тапқандарыңызға. Адамбыз ғой, жер бетінде қалмаймыз, кетеміз, кек сақтамаймын мен. Ал сіз, Рашида ханым, қуаныштысыз ба? Қуаныштымын. Қуаныштысыз ба? Келдіңіз аман? Жоқ, тірі жүрсін. Аман. Біз өздігімізден іздеп таба алмадық. Сонан кейін ең болмаса білейік осының бір жағын. Әрине қуаныштымын. Мен қатты ауырғаннан кейін балалардан уайым болдым. Рахмет. Бәрі сіздерге айтарым, мен бұл кісіде ешқандай претензиям, ол кісіде мынандай нем жоқ. Ол кісі бағып қаққанды рас, әлде қағып жатыр. Бағып отырмын. А бұл жерде енді айтатын сөз көп. Сағындыңыз ба? Әрине сағындым. Көршіңізді танып тұрсыз ба? Иә, иә. Сағындыңыз ба? Ал балаларыңыз ше? Конечно, әрине. Әкеланды сонда өзіме деген. 7 жыл нағып атызын салмай жоқ болып кеттіңіз енді. Так, жоқ болып болған себебім, мен бұл кісінің Азат деген баласымен үйленгем. Жаркентте сауда істеп жүрдім, Монғолиядан келіп. Иә. Сөйтіп танысып үйленгенбіз. Біз үйленгенде, қазір мен айтайын деп отырғаным, біз үйленіп, бізді ұрыстырып, бізді қырылыстырған бұл апа емес. Енді апаның көзі отырып, баласын маған күн бермеді, күн. Енді ұлы сөзінің ұят жоқ, даже бөлек әйелмен көзімшеден жатты. Соңында Азаттан қашып кетуге мәжбүр болдым. Мәжбүр уже. Мен сізді Монғолияға екі баланы мен үш рет алып барып келдім. Еркегүл, сөзіңізді бөлейін, иә? Өйткені біз сізді іздеген кезімізде сіздің апаңызды іздеп тапқан болатынбыз. Ол кісі бізге сіз жөнінде көп ақпарат берді. Қазір әңгімемізді бөліп, оның не айтқанын тыңдаңызшы.
Мен айттым, екі бірдей балаң болса, он неге тастап кетесің? Әйел адамсың, тамақ сұрап берсең де балаңды жетектеп жүрмейсің бе? Деп сөйтіп едім, басқа әйел алып, баладарды шешесіне беріп, мен тоқтатпай қойып жібердім, деді. Сонда қалай күйеуіңіз көзіңізге шөп салды ма? Әлде тоқал алып келді ме? Жоқ, ол мен ажыраспаған кезде. Ол кезде ислам 8 айлық еді. Мен сталовыйда жұмыс істеймін, ол баланы қарап үйде қарадым. Біз Жаркентте квартирада тұрдық. Енді ауылға қашып кеттім. Екі баланы алып, квартираны тастап. Міне апа көз отыр ғой. Қаштыңыз, неге ұрды ма сізді? Ұрған да ұрған жоқ. Мен жұмыстан келемін. Ол 8 айлық исламды қарап үйде болған Айша апаның қолында ауылда болды. Бүйтіп қарасам, спальныйда бірдеме көрінеді, ойламайсың, қой, ұйықтап жатқан шығар. Барсам бір орыс әйелімен. Сіздің төсегіңізде? Иә. Сонымен мен орыс әйел түннің іші исламды қыс іші орап алып, ол әйелді милицияға сүйреп алып барғам Жаркентінің. Сөйтіп... Не үшін апардыңыз оны? Сонымен қашып, енді қайтем енді. Сон қашып Гүлмира деген туған әпкесі бар Азаттың. Соның үйіне келдім түн ішінде. Не істеп жатыр екен сонда төсегіңізде? Енді... Солай біз шын өз көзіңізбен көрдіңіз ба? Болып жатқан? Көрдім. Жоқ, сөйлесіп отыр ма екен деп жатырмын ғой? Жоқ, сөйлесіп отқан жоқ енді. А күйеуіңіз не деді сонда? Қалай сіздің көзіңізге қарады? Менің күйеуім мынандай адам. Мен тұрмақ апасын тыңдамайды. Ол қазір кіргіз келсеңіз қой аузына шығып алмайтын момын кісі деп ойлайды адамдар. А шын мәнінде ондай емес. Рашид апай. Оның істемеген жоқ, машина мен баспақшы ол мені. Сондай ма? Жоқ, ол менің қолымда тұрғанда тыныш тұрды қолымда. Екі баланы үш рет Монголияға алып қашып кеттім. Ең соңында қайтып, не үшін келдім? Сонда сіз айттыңыз, егер маған мені шөп салып атыр кесін көзіме, мен кеттім дедіңіз бе, әлде не? Жоқ, одан кейін ол мәселе жабылды. Әлде кешірдіңіз бе, жарайды? Сөйтіп, менің туған әпкем келеді, Елеус деген туған әпкем бар Монголияда тұрады қазір. Декабрьде мынандай 5 жасар баласын сүйреп келеді. Оны Қытай жақтан келеді, күтіп аламыз. Ұлан асыр той байқұс артынып тартынып келеді. 3 күннен кейін Азаттың айтқан сөзін. Әгі бәленпайыл көрмеген әпке менен шүйіркелесің. Ее, сендер ана жатқан жігіттеріңді түгіндеп атсыңдар ма деп. Сон менің әпкем 3 күн шыда 4-ші күн түннің 11-інде сен немене деген адамсың, денің сау ма өзі? Алып кетем, бәріміз түннің 11-інде Айша Исламызбен қос машинаға салып, Алматыға алып келдім де, жаңа Прот деген кемпірдің үйіне келдік. Еркек, өз сөзіңізді бөлейінші, иә? Сіздің түрмеде отырып шыққаныңыз туралы ақпарат айтылды. Рас па? Рас. Не болды? Оның себепшісі Азат. Одан қашып мен Алматыға келдім. Не үшін соттады сізді? Мен ақша ұрлақ қойдым. Еркегүл, сіз кімнен ақша ұрладыңыз? Күйеуіңізден ба? Сон айтпай ақ қойсақ бола ма? Ол жазаны өтеп келген. Жазасын өтеп келді, болды. Азатқа кімге? Қанша жыл түрмеде отырып келдіңіз? 4 жыл. Күйеуіңіз келді ме сіз түрмеде отырған кезде? Жоқ, конечно, ол келмекті көріп бір түйір кәмпит те жіберген жоқ. Ал енеңіз? Жоқ, конечно. Қазір айтып отыр, е, ол жаман ана. Мен 4 жас, екеуін 4 жаске дейін 1 грамм арақ ішіп, екеуін тастап кетіп, біткен адам емеспін. Қазір сөзіңізбен, Рашида ханым, келініңіз түрмеде отырған кезде неге бармадыңыз? Айтыңызшы маған. Мен қалай барамын мына қар көкімізде? Менің жасымда кім бара алады? Үйде балаларды кім қарайды? Ол келмейді. Осылай түсіндіріп айтыңыз. Біз біреуді мынау кінәлі, мынау кінәсіз деп тұрған жоқпыз. Жоқ, қалай бардыңыз ба? Сөйттің, мен қалай бара аламын? Менің сәлеметсіз бе? Сізге біздің студиямызға тағы да бір кейіпкеріміз келіп қосылып жатыр екен. Отырыңыз. Менің бір басымда қанша ауру тұр? Мен денсаулығым жоқ. Қандай есім аламын? Мен қайда барамын? Мен бұл кісінің түрін де көргім келмейді. Тоқташ, болды. Мен саған ғашық болып отырғаным жоқ, тұра тұр. Тоқтаңыз, сіз ең алдымен кім екеніңізді таныстырып өтіңіз, иә? Мен Азат боламын, бұрынғы күйеуі боламын. Бұрынғы күйеуі Еркегүлдің. Қазір ғана сіз туралы әңгіме айтылды. Иә, иә. Сол шыдамадым, шақырмай тұрып кіріп кеттім. Неге? Не сізге ұнамай қалды Еркегүлдің сөзінде? Мысал үшін айтасыздар, апама іздеп бар деп, апам оны неғып іздеп барады. Оны апам апарып, оны ұрлатқан жоқ біреудің бір нәрсесін. Сіз неге іздеп бармайсыз? Ол сіздің әйеліңіз ғой. Мен іздеп бармаймын. Неге? Өйткені екі баланы туды, тастады, қашты. Мен сенен балам Азат деген еркектен екі баланы үш рет Монголияға алып кетіп, үш рет қайтып келдім. Не үшін? Ислам үшін қайтып келдім. Өйткені бұған ызбандап алып жылайды. Шантаж жасап, ақшам бәрін сыпырып, банкрот. Еркегүл, сөйлеуге мүмкіндік берейікші Азатқа. Азат не болды? Банкроттың екі баланы тастады да қашты да кетті. Сіздің ақшаңызды ұрлап кетті ме әйеліңіз сонда? Ұрлады.
тоқта апа. Қазір айтсын енді, сіздер 7 жыл бойы іздедіңіздер, біз таптық, айтайық енді. Иә, сауда істейік деді, сауда істедік. Екеміз бірге шықтық. Бұл қасымда ішіп ап, мас сүйретіліп жүреді. Мен біресе таварды сүйрейм, біресе бұл әйелді сүйрейм же. Шаршадым мен соңында. Сөнген последний таварды алды, осы қашып кетті Монголияға. Таварда жоқ, ақшада жоқ. Құры өзім мас, екі айдан кейін келді маған. Айтқанның бәрі өтірік. Қандай өтірік? Өтірік жауын сияқты жауға. Мен барып, Азат, сен өтірік бетедің білемін. Мен не үшін келі, мен келмес едім. Бірінен ұстанды. Туғастан адам. Келмес едім, мынандай. Кафеге жұмысқа шығам деді. Бір орыс әйел екеу пастайын ішіп келеді, ішіп келеді. Бекердің бекер дау шығарып, әлгі жерде қырылысты да қойнынан шықтың деді маған. Милицияға бар, милициялар мен тоқтам, милициялар не істеді? Көзіммен көрдім ғой, Азат, көзіммен мына екі жаман көзіммен қой. Айтсыншы тоқтай тұршы енді. Милициялар айтып берді. Біз бұндай нәрсені шеше алмаймыз деді. Не болды деді, өзінің бірге ішіп жүрген подружкасы. Мен алқаш қатындардың қойнына құшақтап жата алмаймын. Құдай сақтасын. Шын айтамын. Сол үшін де сені қаштым мен. Босаған түбінде жатып қалған жерді неше рет сүйреп әкірдім. Өліп қалмасын деп. Даже үлкен дәретке отырғанын білесің ба? Үйдің ішіне заразы. Басқа айтарым жоқ па? Еркегүл, сонда сіз ішесіз бе? Жоқ. Осылай бір мас болып ішетіндей жағдайда дәретке бара алмайтындай жағдайға. Осындай өтірік нәрсе жоқ. Ішпеген адам қалай? Ол Монголияға біз кеткен. Әлде бір күйініштен іштіңіз бе? Екі рет біз Монголияға барып келгеніміз рас. Бұл кішкене ақшаның үстін көрді де құтыра бастады. Потом бұл бармаймын деді. Мынаның туған әпкесінің Гүлмира деген ағасы бар, әпкесі бар. Соның күйеуімен досы үшеуміз Монголияға кеттік сауда алуға. Сауда алуға біз кеттік. Біз Монголияға жеткенше біздің құлағымыздан түгімізді қалдырған жоқ. Сен елгармен сүйтке аяттың, битке аяттың. Қазір айтып отырған бір орыс қатынды мен ертіп кеп. Жарайды, мен ертіп кеппін. Жарайды, мен соны мойындайын. Сонда сен ертіп келген адамның қойнына кіріп жатып аласың ба? Қойында жатырсың деген не болды енді? Қойшы. Қойшы. Қойын туралы емес. Мәселен айтшы, балаларды не істейміз? Жоқ, балаларды ма? Балаларды мен өзім аламын. Мен балалардан бас тартпаймын. Өзім де тартпаймын. Өзің жаның бағамай жүрсің, өтірік айтшы. Мен жаным бағам, қазір құдайға шүкір, шыққалы екі жылдың ішінде стройкада бәрін үйреніп алдым. Айына 300 мың, 200 мың теңге табамын, құдайға шүкір. Менің баланы бұған тастамаймын. Азат Еркегүл, балаларыңыз туралы айтыңыздаршы, мына олардың дүниеге келген мезеті бір естеріңізде ме? Кім қалай қарады? Маған бәрібір бұның жаласына мен неге алдым уже? Ауылда тұрмаймын деді. Маған уже құлағыма жарайды, ауылда тұрмады, Жаркентке кеттім квартираға. Жалдамалы болып жұмыс істедім, елдің жұмысын істедім, стройка істейтін. Үйге келемін, үйге келсем екі бала есіктің алдында жүреді, батпаққа шыланып. Өзі мас, басын тазикке тығып құсып жатады. Даже хозяйка шақырды. Келсем басын асығыс жуып жатыр екен суықсумен хозяйка. Осындай ондай өтірік нәрсе жоқ. Жарайды, ол мен сондай екенмін. Істемейтін мұғалімнің астынан бір мешок арақтың бөтелкесі шықты ғой. Сен ішпей отыр, мен ішпей. Анархан ханым, сіз айта аласыз ба? Сіз көргенсіз бе шын мәнінде Еркегүлдің осылай мас болып жатқанын? Жоқ. Мен арақ ішкен жоқпын. Мен Айшайысынан 4 жас келгенше арақ ішкен жоқпын. Міне. Ішкен жоқпын. Бұған күйініп Алматыға кеп ішкен. Мойындайын. Біраз іштім. Мойындайын оны. Біраз ба? Әңгіме мына екі балада болып тұр ғой, мен аламын дейді 7 жылдан. Өзің көрген жоқсың, осы екі балада. Сені ұрып соққанға шыдамай бір екі бөтелке арақ ішкен ішкен шығармыз. Қыз тоқтайды. Ерке, осы айналып келгенде екі баланың мәселесін шешейікші. Қымбат сарапшылар, сіздердің тұрып осы жағдай осылай ушықпай тұрып осының бәрін о баста жеті рет ойланып, бір рет кесіп, сен енді өмірге екі бала келдің ғой, бір ғана бала әкеп қойған жоқсың, сен жауапкершілік үлкен мойныңда, сол кезден ақ біржолата ажырасып, былай шешейік деп үлкен адамсыңдар. Сен Айшай жоқ, жоқ болып кеттің 7 жыл. Өзің анандай жағдайда. Мен 4 жыл қайда болған белгілі. Жоқ, енді сол жағдайға кетіп қалдың, енді сен болайын деп болған жоқ шығарсың. Енді Айшай жоқ, келе салдыңда екі баланы даулап, мен өзім алып аламын деп сен алдымен. Мен даулап ұдарға ызбандаған жоқпын, өздерің. Жоқ, енді сол келіп отырған мәселе сенің баламды аламын деп отырсың ғой сен. Енді аламын демей не деймін мен? Аламын, конечно, аламын, ол менің балам. Жоқ, ол сен, ол кімнің де баласы ғой, ол сенің қырғауына тапқан жоқсың ғой ол баланы. Әкесі отыр ғой. Жаркентке жетіп бардым деп ойлаңыз, иә? Сонда бұл мен Ерке келе ғой деп басымнан қарсы алама, мен екі балам үшін қаламын тағы мынау басталады. Жоқ, мен мынаны айтқым келеді ең бірінші. Міне мысалы да ерлі зайыпты. Ерлі зайыптың ішінде бас екім әкесі ма,
күйеуіма. Күйеу деген әйелді жетектеп жүру керек қой негізінде. Айбарша ханым, сөзіңіз аузыңызда. Шын мәнінде мен түсінбей тұрмын. Сіз айтып жатырсыз, менен ұрлады деп. Бірақ сіздер ерлі зайыптылы болсаңыздар, бұл отбасылық бюджет, бәрібір де тапқан табыстарыңыз ол бір шаңыраққа құйылуы керек емес пе? Неге сіздер менікі сенікі деп бөлдіңіздер? Бөтен адам ба, жоқ сіздің күйеуіңіз барыз берген? Жоқ, мен емес. Басқа жерде ұрлап қамап отыр. Басқа кісі ма заявитель? Мен заявление жазбадым. Басқа кісі. Енді бері қараңыздар. Сонымен нақтылықты тоқтатып қояйық. Азат мырза жазған жоқ сізге туралы өтінішті, иә? Басқа. Сізді соттатам деп сіз барған жоқсыз ба? Жоқ, жоқ. Оны мойындайсыз ғой. Басқа кісілер Азат емес. Иә, осы мәселенің басын ашып алайық. Өйткені мен шын мәнінде менің ақшамды ұрлады деп сіз керісінше әйеліңізді бір сотқа бердіңіз деген бізде ой болды. Вообще ақша ойлаған мен үй алайық кәдімгідей. Ерексің басталуы ғой бұл жерде. Үйдің ақшасы жоқ. Алдыда Монголияға кетті. Бір жарым айдан кейін мас аяғында тұрамай келді. Баланы алып Монголияға кеттіңіз. Неменеге келдіңіз бұл жаққа? Бәліздеп келдіңіз бе? Алдыңыз ғой, кеттіңіз ғой, баланы неменеге көрсіз? Екі баран берем, бермесең ақша бер дедім ба? Мен еткен жоқпын. Бірнеше рет отбасын құрып оқып жеген Еркегүлден Монголиядағы туыстарының бас тартқаны рас па? Азат пен Еркегүлдің тірі жанға ашпаған тағы қандай құпиясы бар? Бұл туралы шағын жарнамадан соң. Соттасам, әйтем бүйтем деп жылап атқан мен ананы көріп отқан жоқпын. Сізге бұл кісілер ақша берсе, сіз екі баланы беруге дайынсыз ба? Сіздің олай айтатын ешқандай құқығыңыз жоқ. Біз не істедік? Барып телевизордан айтып бермейді ғой. Біз не істемедік? Не істемедік? Редакциямызға Алматы облысы Панфилов ауданының тұрғыны Рашида Илахонова көмек сұрап хабарласты. Айтуынша, келіні екі баласын енесіне тастап табанын жалтыратқан. Жеті жылдан бері балаларын бірде-бір рет іздемеген ана, аналық құқтан айырылуы керек дейді. Бірақ Еркегүл Зейнелханның бәрін жоққа шығаруды айтуынша, күйеуі оны түрмеге тоғытып, балаларын көрсетпей қойған. Бұл астарлы ақиқат, және біз жалғастырамыз. Еркегүл, айтыңызшы, сіздің Монголияда қалған тағы да қызыңыз бар ғой? Бар. Ұлы бар. Ұлма қанша неше балаңыз бар? Бір қызым бар Монголияда. Бір қызыңыз, мына жақта екі балаңыз, үш балаңыз бар сайып келген кезде. Ол қыз қазір 12-ші класс оқиды, өте жақсы оқиды. Мен күнде сөйлесіп отырам, келесі Құдай бұйырса Астанаға келеді. Ол кімнің қолында? Әкешімнің қолында. Сіздің әкешіңіздің қолыңызда. Біз сіздің әкешіңізбен хабарласқан кезде, шын айтқан кезде, олар сіз туралы мүлдем еш нәрсе айтқысы да келген жоқ. Неге? Өйткені мен ана жақтан шыққан кезде Айдарлыға барам деген. Менің әкешім бұдарды баруға үзілді қарсы. Сен не деген тоймайсың дейді. Сен тағы сотталып кетейін деп едің, барма. Барма үшін барма деп зарлайды. Сен қызықсың ғой, мұна бізге алғыра салғы. Жоқ, сіз сотатқан жоқсыз. Сіз мағанасын түсінбей отырмын, жай айтып атырмын. Бірде ол сөзге жабыса түспесең, жай айтып атырмын. Себеп сәне отыр ғой. Әлгі орлық бірге істеген жетін қайды, ол емес пе мұны басқасы ма? Қойшы сен мен сөйлескім келмеймін. Керек жоқ маған мұнан. Адам кеннен ақ бермей болып қандай. Сот шешет, балалар өздері шешеді. Бірақ та құрметті көрермен деп. Әке шешес қашып жатыр екен. Өзінің баласын қайда жүрген білмеген адам. Отыр, не істегендеріңіз білет поэтому. Біз не істедік? Барып телевизордан айтып бермейді ғой. Біз не істемедік? Не істемедік? Жоқ, мен не істедім. Апа, мен сіздіге түсінем. Сізге сөз беруге бола ма? Қазір мені жалаңға шығару керек болып тұр. Рашида апа, немерелеріңсіз бір өміріңді елестете аласыз ба? Енді қазір. Жоқ. Осы екі бала екі жағымда жатады. Түні мен шашымды ұстап жатады Ислам. Әлі шаш ұстамаса ол ұйықтамайды. Мектептен келеді апа, мектепке кетіп баратыр апа. Екеуі менің екі қанатым, ол жоқ болса мен ұша алмаймын уже. Мен құлап қалам. Екеуі менің ауам. Өйткені менің қолымда екі бала ұшы, мен алып кетпеймін. Мен жесе, менде екі баланы жеп қоятын едім. Керек жоқ маған, мен кәрімін, аурумын, апарып пісті шешесіне деп айтар едім мен жаман шеше болсам. Мен ана сол бір сағат көрмесем, ол екі баланы мектепке апарып қойып мына қыстың күні. Мектептен ана галошымды, ұзын халатымды киіп коридорында отырам.
Мен түсінем, Еркегүл, ал сіз ше? А мен елестете алмаймын. Сол түрмеде отырсаңыз да ойлаған шығарсыз, мынау балаларым не болып жатыр екен, мынау тай-тай басты ма екен, мынау әріптерді қалай оқып жатыр екен. Мен ойламайтын адам бар ма, ойлайды ғой әрине. Әзірге дейін ойлаймын. Енді сенің қазір біз сізді енді маған өкпесі жоқ деп ойлаймын. Басқаша түсініп жатқан сияқтымыз, бірақ десек те сізде анасыз ғой. А мен журналистерге не бергенде вообще Азатты чақырмай ақ қойып бүйтіп ұрысып қалатынымыз білгенмін. Өйткені бұның жаласына мен өзі үйренгенмін. Бұл былай ғой. Мен сөйлесем бола ма? Менің түсінбей тұрғаным, Еркегүл, мынау түрмеден шыққаннан кейін, иә, қанша уақыт болды түрмеден шыққаныңызға? 2 жылдай болды. Сол кезде іздемеді деп ренжимін. Неге бармадыңыз деймін да? Неге бірден бір балаларыңыздың бетін сүюге? Жаркентке жүгіріп барғанда мен ішкім келе ғой демесе де. Ол Дина, сіз сонда күйеуіңізден, бұрынғы күйеуіңізден қорықтыңыз ба? Конечно, қорқам мен. Қорқам, мен әлімге дейін қорқып отырмын. Сіз бұны кім екенін білмейсіз, оны айта берсін, мен оның сөзіне бір мән беріп отырған жоқпын. Жоқ, сұрақ қойса болады ма өзі? Өтініш. Сіз айтып отырсыз, маған шантаж жасады деп, сосын сіз мойындадыңыз, иә, екі баланы берем, ақша берсең деп. Сіз сонда қазір сізге бұл кісілер ақша берсе, сіз екі баланы беруге дайынсыз ба? Жоқ, мен бұл одан шантаж жасаған жоқпын. Жоқ, енді сөйлеп айтыпсыз ғой, енді өзіңіз айтып отырсыз. Мен өйтіп айтқан жоқпын. Мен шыққан бұл кісілерді көрген де жоқпын, шантаж жасамақ түгіл, балаларды көрген, мен қалай кімге барып шантаж? Жоқ, ақша, ақша бер деп айтыпсыз ғой. Мен екі баланы алып келдім, маған ақша керек, менің жұмысым жоқ деп айтып. Жоқ, болған жоқ. Міне фронт деген кемпірдің үйінде жаттық, ол кеп мені түсінбей айтып отыр. Сіз үйлендіңіз ба? Жоқ. Сіз қазір ешкіммен тұрмайсыз ба? Тұрмаймын. Азаматтық неде? Ол мен үйленетін үмітіңіз бар ма? Бір үйленіп ажырасып алған. Енді ойым бар, бірақ білмеймін. Қазір данный момент сұхбатты керек болса, бүткіл телефон арқылы сөйлесіп алуға да болады. Балам бойдақ, бізбен тұрып жатыр. Екі балам қарап жатыр. Жұмыстан келемін, апам қарайды екі. Мен қарап отырмын екі балам. Енді апаңыздың айтып отыр ғой несі, денсаулығым көтермейді деп. Ал енді денсаулығын көтермесе бір ауыз сөз. Мен жан жаққа жұмысқа кетіп, мен салуға ақша тауып келемін. Ананы да, әкені де бала ешқашан өз не дейтін бүйтіп бір жерден өзінің ұнаған адамын теріп алмайды. Таңдамайды. Таңдамайды міне. Сондықтан бұл жерде анасының көзі тірі. Жаңа ғана жерде мына сарапшының берген сұрағына мен жауап берейін деп едім. Мен енді осы мамандықтың иесі болғаннан кейін бұндай кісілерді өте көп көремін да. Ол ешкімнің басына бермесін, тар қапас деп атылған, жай аталмаған. Ол жерде бір күн отырған кісі психологиясы 360 градусқа өзгереді. Ол сол жерде 4 жыл бойы қамауда отырып, мына біздің еркін өмірге келгенде, бұл мен қазір сіздер мен дұрыс түсініңіздер, Еркегүлдің осы өмірге бейімделіп қайтадан соған кетпей 2 жылдың ішінде талпынып балаларын қолына алам дегені шынында да қоштаулыққа тұрарлық негізінде да. Баланың болашағы, келешегі үшін барлығы заң жүзінде әділ болу керек. Кәмелеттік жасқа толмаған балалардың ісін қарайтын сот бар. Ауданаралық, мамандандырылған. Сол жерге барып, сендер талап арыз жазасыңдар. Сот барлығын сараптайды да, ана жерде. Балалардың пікірін сұрайды да, ол жерде шешім шығарып береді, әділ шешім. Ал мынандай қылып, менбендікке салынып, мен әкесім менде тұрады, басқа саған бермеймін. Мен шешесім саған бермеймін деген сөз болмау керек. Бала зат емес қой. Да, болмау керек. Баланың, бала өзі айтады. Бала бар ғой міне, айтып отыр ғой да. Орында. Қазір ол балалардың жаңағы сұрасақ, кім жақын? Ол балаларға апасы жақын ғой. Апасы жақын дейсің. Пожалуйста. Даже мамасын айтпайды ғой. Ол дұрыс. Сондықтан да менің енді өз ойым ғой, енді жоқ, аналық махаббатын берсін, бірақ апам рұқсат берсе ғана барасыздар. Абылай балаларды өзіңіздің басқа күйеуіңіз болса, ол басқа әке балаларға әке болмайды, естеріңізде болсын. Мен сіздерге жігіт ретінде айтып отырмын. Сондықтан да балаларды анасына берудің қажеті жоқ. Анасы егер де балаларын жақсы көрсе, ақшасын тапсын, келсін, көріп кетсін, қасына бір екі күн жатып кетсін, дұрыс па? Абылай апасының қойнынан балаларды алудың қажеті жоқ. Біздің студиямызға қорғаншылық және қамқоршылық ұйымының маманы келіп отыр, иә? Мына қызы енді қалың елдің, қауымның өтінішін орындап, өз ризалығыменен
Отказын берсе деп ойлаймыз ғой. Қазір міне сарапшылар өз пікірлерін түйіндесін, иә. Енді апасы балаларға қарап отыр. Енді ападан қазір сұрайын деп отырғаным, былай балаларыңызды өзін арғара өзін бағамын десеңіз, қазір заң бойынша оны істеуге болады. Өйткені қазір негізгі сұрағымыз қазір балаларға болсын. Қазір оңға толды ма? Заң бойынша балалар не деп айтады? Балаларды тыңдайды заң. Енді бұл кісілердің сөзіне қарасам, анасы мен әкесінен ажыратып, жаңа ажыратып емес, үміт жоқ болғаннан кейін бұл кісілер үкіметтен пособие талап етіп отқан сияқты. Мен дұрыс түсіндім ба? Мектепке керек екен. Заңды түрде пособие беріледі. Мысалы үшін не әкесі, не шешесі жоқ балаларға. Қазір қамқоршылыққа енді қараңыз, екеуі де бар. Бірақ екеуі де жоқ. Екеуі бар, әкесі қасында бастайын. Бір жерде жоқ. Бірақ екеуі де жоқ болғаннан кейін қазір қамқоршылыққа әкесі алу мүмкін, немесе апасы. Сондықтан азатында айтқаны қазір не деп отыр. Біз кешірсіз де бар деп бермей ғой. Сіз кешіріңіз. Сіз кешіріңіз да, сіздің ешқандай қатысыңыз жоқ. Сіздің айтып отқан сөзіңіз тек қана араға бітіп отқан май құю. Сіз мені кешіріңіз. Бұл жерге анық қарау керек. Мен сіздерге айтайын. Қателік айтайын деген сөз ол. Кешіріңіз. Кешіріңіз. Сіздің олай айтатын ешқандай құқығыңыз жоқ. Ажыратып таста да анаған бер де бер. Тоқтаңыздар. Әкесі тірі, тағы да айтам сіздерге, баланы дауға салмаңыздар. Баланы дауға салмаңыздар. Сен, Еркегүл, балаларды алатын ниетің бар ма? Бар. Жоқ, әлде сен еркіңменен балалардан бас тартайын деп отырсың ба? Жоқ, мен неге? Ниетің бар, да? Ал балаларды асырайтын ерте ниет мүмкіндігің бола ма? Болады. Болады. Енді сен Азат мынаны тыңла. Сен жаңа айттың. Сен оны қалай асырайсың дедің. Сен әкесісің. Иә. Еркегүлдің жағдайы жоқ болса да, балаларды асырауға сен міндеттісің. Жаңа мына жерде біреу айтып қалды, балалардың құқығы жоқ деп. Сіздер тыңлаңыздар. Тыңла. Жеті ай асырай алмайды. Жоқ, сен тыңла. Олай айтпа. Оған сен кінәлісің. Мен сені қысқа айтайын. Сен кінәлісің. Міне. Баланың құқығы, тыңлаңыздар, баланың құқығы, ата-ананың құқығы, баланың міндеті. Ата-ананың алдында бірдей. Әке мен тұрама, шеше мен тұрама, ата мен тұрама, ана мен тұрама. Әке баланы асырау керек. Кәмелеттік жасқа жеткенше. Қазақстан Республикасының неке және отбасы заңында көрсетілген бап бойынша. Қыздың переходной возрасты басталады ертең. Кім оған болу керек? Шешесі анандай формамен қарай ала ма? Стакан ұстаудығын үйретеді. Сосын сіз берген кезде ата-аналық құқығынан сіз айыр дейтін болсаңыз, ата-аналық құқығынан қай кезде айырылады? Сіз соны дәлелдеңіз. Наркологический диспансер деп учетта тұрса, тұра тұрыңыз. Сонда ғана ата-аналық құқығынан айырылады. Рахмет, рахмет, Рашида ханым, сіздің сұрағыңыз. Құқықтан деген сөз болмау керек бұл жерде. Сіздің сұрағыңыз бар, иә? Сіз енді бірден анасы келді де, мен алып кетем деді, иә? Ол бір сөмкеге салған зат емес қой, көтеріп алып кететін. Соны енді тоқта, сіз кешке дейін қаға бермей тыңдаңызшы. Апа, сіздің сұрағыңыз не болды? Сұрағыңыз жоқ қой, ешкім Еркегүлге. Болмайды, мен айтып боламын. Апа, мен қазір айтшы жоқ, студиядан кейін. Сіз алып кетпейді, мен сізге тағы да айтамын. Жоққа шығарып ұстадыңыз. Көрмей, білмей іштен. Жоқ, Еркегүл алып кетпейді. Сот шешеді деп отыр. Стоп, стоп. Дауласпайық, дауласпайық. Қазір апаға мүмкіндік берейікші сұрақ қоюға. Апа, сіздің қорқып отырғаныңыз қазір Еркегүл ханым балаларды алып кетеді деп содан қорқып отырсыз. Қызымды бергім келмейді. Қызымды да, ұлымды да. Білмеймін, ертең стакан ұстап өскенін қаламаймын. Азат тұра тұршы, мен айтып болайын. Сот шешеді деп отырмыз ғой, сот шешеді. Жарайды, сотқа да келісіп отырмыз ғой, әкем тыңдашы, айтып болайын. Мүмкіндік берейік, иә? Шешесі, шешесі демей. Әкесі совсем жаман болды да, шешесі ғана айбат болды. Қымбат сарапшылар, енді үлкен қарияға бір құрметпен қарайықшы. Мен оны білемін. Мен де сол жағдан жасын балам деп отпейді. Ананың балаға деген ол риясыз махаббат. Түсіндіңіз ғой да? Ол айтылған сөз бойынша. Жоқ, жоқ, қараңыз, бер қарай, бер қарай қараңыз. Сіз сөйледіңіз, енді бізді кішкене тыңдаңыз. Осы жерде 2 сағат бір отырмыз. Мүмкіндік бермеді. Ана сіз, әжесі, сіз де анасыз, бұл кісі де ана. Яғни риясыз махаббат сіздің де жаныңыз ашып нетіп отыр. Бұл жерде енді айтатыным, айтады ғой, бала туғандікі ма әлде асырағандікі ма дейді.
түсінікті да, бір жағынан айтатын болса. Туғандыкі болса, енді оны қарамады ғой кезінде. Жоқ, қарамаған енді тұрмыса шын айтып отырмыз. Онда жарайды, кеше қосылған еркекпен. Бұл жерде сіздер бәріңіз айғайлап отырсыз. Қазір өзіңізді ойлама, мен өтінерім, өтінерім, Бат студия. Еркегүл, бір минут үнсізді сақтаңызшы. Қазір қараңыздар. Сіз ана түрмеде жатқаныңызды айтып, бұл жерде алда тарта бермеңіз. Аша жарнамалық үзіліс, одан кейін хабарымызды жалғастырамыз. Дәл қазір біз Еркегүлдің үш баласының бар екенін білдік. Өкінішісі олардың бәрі ананың жұлығын көрмей өсуде. Балалар өз анасын кешіре ме? Бұластарлы ақиқат және біз жалғастырамыз. Рашид апа, ең өтінішті жасаған сізсіз. Нені айта алмай қалдыңыз? Айтып беріңізші, мен сізді тыңдап тұрмын. Жоқ, мен айта алмағанда айтарым осы бір сөз ғой айланып келгенде. Мысалы, екі бала тыныш оқып жатыр, сабақтары, міне менде документтер бар әкелген, ана жақта қалып сумка кірмейді деген соң. Мен соларды қарап отырым, енді аяқ астынан сразу оны алып кетем дегенге мен көтеріліп отырғаным рас. Тыныштық сақтайғай, Рашида апай, сізге қоятын бір сұрағым бар. Қараңыз, бір сұрағым бар, е? Қалай десек те ол ана, балалар сұрайтын шығар, анамыз қайда деп. Әсіресе мұна түрмеде отырған кезінде, қазір де сізден сұрайды ма? Апа, неге анам келмейді, анам қайда деп сұрайды ма? Айтыңызшы, қалай жауап берес? Бол, тұнышты, тұнышты. Жауап берге мүмкіндік берейін. Мен жауап беріп болайын, сұрақты маған қойды қой, оның кезінен сөйлі. Сонда бір екірет сөйлескені бар еді. Сол кезде өкіметтің әлге телефоны болды қой, кейін о телефондардың бәрін алып тастады өздері қойып берген қайтадан. Сол жан жақпен сөйлесеміз деп қойдырған телефон болатын. Енді сол кезде сөйлегенде мен келемін, мен неведемін, жұмыстамын, мен де айтам, жұмыста бір жақта. Кетті туысқанына балам, онда енді кішкентай қой, мынандай, мынандай. Келет десең, ия деп қояды. Енді мына ес болғалы, ес білгелі кезінде бізге іштеңке деп айтып сұрамайды, үндемей жүре береді. Ішінде енді не істеп жатқан білмеймін, бірақ айтпайды маған. Әңгіме айтпайды олар. Үндемей сабағын оқиды, екеуі ойнайды сол. Еркегүл, сіздің мақсатыңыз не? Тап қазір балаларды алып кеткіңіз келе ме? Жоқ, енді ол заң жүзінде мен тап қазір алып кете алмаймын ғой, оны мен түсінемін. Бірақ сіз сотпен кейін алып кетесіз бәрібір? Иә. Жазда өзім юрист жалдаймын, өзім сотқа жазамын. Сот арқылы шешемін. Еркегүл, балаларыңызбен кездескіңіз келе ме? Жігітін алып кетеді. Тыныштық сақтайықшы, қымбатты студия, қымбат сарапшылар. Әрине. Егер тап қазір олар студияға келетін болса, сіздің мойныңызға асылып, құшақтайды деп ойлайсыз ба? Білмедім. Қиын сұрақ екен. Бұл кездесу қалай болады деп армандадыңыз? Әрине, білмей отырмын. Не айтарым, білмей отырмын. Егер балаларыңыз жақындамаса, жаныңызға, мойныңызға асылмаса, ренжімейсіз. Ендеше сіздің рұқсатыңызбен Азат, сіздің рұқсатыңызбен Еркегүл және Рашида апамыздың кең жүрегі және мейірімінің арқасында бүгін біздің студиямызға кішкентай балақайлар Айша мен Ислам келіп отыр. Айша, Ислам, сәлеметсіздер ме? Сәлем. Бүгін біздің студиямызға Еркегүл апай келіп отыр. Танисыздар ма? Еркегүл апайдың жанына жақындағыларыңыз келеді ме? Жоқ. Егер иә болатын болса, рұқсат беремін. Жоқ. Айша, жасың қаншада? 11-де. 11-де. Ислам?
Мен жасым онда. Мектептегі ең сүйікті пәндерің қандай? Айтсыншы. Математика, дене, әдебиет. Айша, ал сеніңше. Математика мен көркембек. Бізге арнап бір өлең оқып тақпа қайт бергілерің келе ме? Жасымда ғылым бар деп ескермедім. Пайдасын көре тұра тексермедім. Ер жеткен соң түспеді осыма. Қолымды мезгілінен кештермедім. Бұл мақұрым қалмағыма кім жазалы? Қолым дөп сермесем өстермедім. Адамның бір қызығы бала деген. Баламды оқытуды жеп көрмедім. Баламды медресеге біл деп бердім. Қызмет қылсын, сен алсын деп бермедім. Көзімде басқа шауып төскерледім. Қазақтай қара сөзге дес бермедім. Еңбегіңді білерлік еш адам жоқ, түбінде тыныш жүрген теріс көрмедім. Бәрекелді. Абай. Керемет. Сен үшін ең жақын адам кім? Сенің ол менің әкем мен апам. Әкем ол жұмыс деген сайын ақшасына киім кешек сабаққа оқулықтар әпереді. Ал апам сабағыма көмектесіп, пенсиясында ақша берді. Еркегүл ханым, мен сіз үшін қуанам бір жағынан. Балаларыңыз аман сау, қараңызшы қандай әдемі өлеңдерді бүгін біздің студиямызда оқып беріп жатыр. Жанына барғыңыз келетін шығар. Мүмкіндік берейікші, қымбат студия. Ой, азат неге Еркегүл ханым. Азат не істейді сені? Барсаңшы беттеріңізді. Азат тұрып кетсінші. Жөр, енді сені азат мұрза. Азат мұрза. Мүмкіндік берейікші, е? Мүмкіндік берейікші. Қошеметімізді аямай. Жүріндой, неге күлі бересің? Күлкілі ман. Неміз күлкілі? Шөміз қазір далаға шығы сөйлесеміз, е? Талаға шығып, талаға шығып, неге, кім айтты? Қошеметімізді аямайық, бұл 7 жылдан кейін, 7 жыл бойы өз балаларын көрмеген ана. 7 жыл бойы өз анасын көрмеген балалар. Қапай сатқынды, мен қайығы, үшеміз болып кетті, үшеміз. Біздің әрине тілейтініміз балалардың бақытты болуы. Балалардың үлкен азамат болып ер жетуі. Қазіргі мәселе балалардың тұрғылықты жері болып тұр. Кіммен бірге тұрады деген мәселе. Сіз апасымен өмір сүруге рұқсатын бересіз бе? Жоқ, әрине мен сотқа барғанша апасымен тұрады ғой. Соттан кейін көреміз. Саған дайында өсіріп беру керек пе екі баланың? Мен түсінбедім мәселе. Көруім керек. Апа, соңғы сауал өзіңізге, міне Еркегүл айтып тұр, мен балаларымды көргім келеді, ай сайын тым болмаса бір рет келіп тұруға рұқсат бересіз бе деп. Бересіз бе, бермейсіз бе, тап осы студияда айтайықшы. Енді бұлай жөнімен келіп, апа, мен балаларды көріп кетем десе, мен оған қарсы емеспін. Ең бастысы сол, ең бастысы сол, қатымыз сол естігілген сізден. Бала ешкімді бөліп жармайды. Бар Ұмытпайық, сау болыңыздар.